Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Суреттерге қарап, сабағымыздың тақырыбын болжап көріңіздер. Сіздер дұрыс тапты деген сенімдемін. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – Байқоңыр ғарыш айлағы. Бүгінгі сабақта сіз мәтін тақырыбы, тірек сөздер, иллюстрациялар арқылы көтерілетін мәселені болжайсыз. Олай болса, бүгінгі сабағымыздың жаңа сөздерімен танысып, олардың мағыналарына тоқталайық. Қолайлы, ыңғайлы, улы, зәрлі, зиянды. Қалдық, бір нәрсенің қалған бөлігі, сарқыншағы. Зақым келтіру, зиян келтіру. Оқушылар, жаңа сөздерді қайталап, естеріңізде сақтап алыңыздар. Сабағымыздың тапсырмаларына көшейік. Алғашқы тапсырмамыз – бейне жазба бойынша сызбаны толтырыңыз. Байқоңыр ғарыш айлағын салуда ескерілген факторларды жазыңыз. Бұл тапсырманы орындау үшін бейне жазбаны көріңіздер. Байқоңыр бүгінде әлемдегі ең ірі үш ғарыш айлағының бірі. Осы аралықта 1500-ден аса сәтті ұшырылым жасалды. Бұл әрбір үшінші жер серігі дәл осы Байқоңырдан аттанады деген сөз. Осы жылы Байқоңырдан 17 зымыран ұшыру жоспарланған. Оның 7-і халықаралық ғарыш станциясының арнайы бағдарламасы бойынша көкке көтерілмек. Коммерциялық бағдарлама аясында 4 Proton M зымыран тасығышы орбитаға аттануы тиіс. Сондай-ақ, 2018 жылы OneWeb ғарыш аппаратын арқалаған Союз 2 зымыран тасығышын 2 рет ұшыру көзделіп отыр. 1955 жылдың 2-ші маусымы ғарышкерлер қаласының ресми ашылған күні. Іргесі қаланғалы қалашықтың атауы бірнеше мәрте өзгерген. Әуелде Ташкент 9 деп аталса, кейін Төретам, Ленинский ауылы, Ленинск қаласы, соңында Байқоңыр боп ауысты. Байқоңыр ғарыш айлағын салу үшін бұл жердің елді мекендерден қашық болуы, экватор жазықтығына жақындығы, ракета ұшырудың қауіпсіздігі, қолайлы қону факторлары ескерілген. Сонымен қатар ауа райы жылдың 300 күні ашық болатындығы да назарда болды. 1957 жылы 4 қазанда Байқоңыр ғарыш алаңынан тұңғыш ғарыш ракетасы сәтті ұшырылды. Бұл орбитаға шыққан жердің бірінші жасанды серігі болатын. Адамзат тарихындағы тұңғыш ғарышкер Юрий Гагариннің Восток кемесі де 1961 жылы 12 сәуір күні біздің топырақтан аттанды. Байқоңырдан тұңғыш әуе кемесі көкке көтерілгеннен кейін де қаншама ғылыми зерттеу станциясы зымырандар ұшырылды. Нәтижесінде табиғаттың тылсым құпиялары ашылып, ғылым жаңарынаға бет бұрды. Демек, Байқоңыр ғарыш айлағының адамзат баласы үшін де, еліміз үшін де алар орны ерекше. Бейне жазбаны көріп, тапсырманы орында болсаңыздар, жауабын бірге тексерейік. Байқоңыр ғарыш айлағын салуда ескерілген факторлар. Олар жердің елді мекендерден қашық болуы, экватор жазықтығына жақындығы, зымыран ұшырудың қауіпсіздігі, қолайлы қону факторлары, әр жылдың 300 күн көлемінде ауа райының ашық болуы. Сабағымыздың мәтінін бірге оқиық. Байқоңыр ғарыш айлағы Қызылорда облысы Қармақшы ауданында орналасқан. Іргетасы 1955 жылы қаланған. 1957 жылы 4 қазанда Байқоңыр ғарыш алаңынан тұңғыш ғарыш зымыраны сәтті ұшырылды.
Байқоңыр әлемдегі ең ірі жер беті ғылыми ғарыш полигоны саналады. 1961 жылы 12 сәуірде адамзат тарихында тұңғыш рет Юрий Гагарин Байқоңырдан Восток кемесімен ғарышқа аттанып, ғарышты бағындырды. 1991 жылы 2 қазанда Қазақтың тұңғыш ғарышкері Тоқтар Әубәкіров Союз Т-13 ғарыш кемесімен Байқоңырдан ғарышқа көтерілді. Соңғы жылдары Қазақстандағы ғарыш айлағы үлкен экологиялық мәселелер туындатып жатыр. Байқоңыр кешенінен Қазақстан Республикасының аумағына 30-35 мың тонна улы зат таратылады. Зымырандардан түскен қалдықтар Қарағанды, Павлодар және Шығыс Қазақстан облыстарының табиғатына көп зиян келтіреді. Мәтінді оқып, мазмұнымен таныстық, енді тапсырмаларымызды орындайық. Жоспарды мәтін желісі бойынша рет-ретімен орналастырыңыз. Оқушылар, тапсырманы орында болсаңыздар, жауабына назар аударыңыздар. Бірінші, Байқоңыр ғарыш айлағының орналасқан жері. Екінші, алғаш рет ғарышты бағындыру. Үшінші, Қазақтың тұңғыш ғарышкерінің ғарышқа ұшуы. Төртінші, ғарыш айлағындағы экологиялық мәселелер. Келесі тапсырма мәтін бойынша сұрақтарға жауап беріңіз. Байқоңыр ғарыш айлағы қайда орналасқан? Алғашқы ғарыш зымыраны қашан сәтті ұшырылды? Адамзат тарихында тұңғыш рет ғарышты бағындырған кім? Қазақтың тұңғыш ғарышкері Тоқтар Әубәкіров ғарышқа қашан ұшты? Оқушылар, сұрақтардың жауабын бірге тексерейік. Байқоңыр ғарыш айлағы Қызылорда облысы Қармақшы ауданында орналасқан. Алғашқы ғарыш зымыраны 1957 жылы 4 қазанда сәтті ұшырылды. Адамзат тарихында тұңғыш рет Юрий Гагарин ғарышты бағындырған. Қазақтың тұңғыш ғарышкері Тоқтар Әубәкіров ғарышқа 1991 жылы 2 қазанда ұшты. Оқушылар, осы тапсырманы орындау арқылы сіздер мәтіннің мазмұнын түсіндіңіздер. Олай болса, келесі тапсырмамызды орындайық. Мәтін бойынша кестені толтырыңыз. Мәтінді бөліктерге бөліп, тақырыптар қойыңыз. Әр бөліктен тірек сөздерді теріп жазыңыз. Тапсырманы орында болсаңыздар, жауабына назар аударыңыздар. Кіріспе. Ғарыш айлағы. Тірек сөздер: ғарыш айлағы, ғарыш зымыраны, ғарыш полигоны. Негізгі бөлім: ғарышты бағындыру. Тірек сөздер: Восток кемесі, Қазақтың тұңғыш ғарышкері, ғарышқа көтерілу. Қорытынды:
экологиялық мәселелер. Тірек сөздер улы зат, қалдықтар, табиғат, зақым келтіру. Оқушылар, бұл тапсырманы орындау арқылы сіздер мәтінді бөліктерге бөлдіңіздер, әр бөліктерге тақырыптар қойдыңыздар және тірек сөздерді теріп жаздыңыздар. Олай болса, келесі тапсырмамызды орындайық. Кестені салыстырмалы түрде толтырыңыз. Байқоңыр ғарыш айлағының мүмкіндіктері мен қатері туралы жазыңыз. Оқушылар, тапсырманы орында болсаңыздар, біз ұсынған жауап үлгісіне назар аударыңыздар. Байқоңырдың мүмкіндіктері. Байқоңыр қуатты ел екеніміздің белгісі. Ғарышты зерттеу мүмкіндіктеріне ие. Жаңалықтардың ашылуына мүмкіндік береді. Қатері. Экологияға кері әсері. Зымыран қалдықтарының адам денсаулығына, табиғатқа зиян келтіруі. Және ауаға улы заттардың бөлінуі. Келесі тапсырма. Мәтіндегі көтерілген мәселе мен негізгі ойды анықтаңыз. Оқушылар, тапсырманы орында болсаңыздар, жауабынан назар аударыңыздар. Мәтінде көтерілген мәселе. Байқоңыр ғарыш айлағының маңызы. Негізгі ой, Байқоңыр әлемдегі ең ірі жер беті ғылыми ғарыш полигоны саналады. Оқушылар, бұл тапсырманы орындау арқылы сіздер мәтінде көтерілген мәселені анықтадыңыздар және негізгі ойды таптыңыздар. Олай болса, бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, сіз мәтін тақырыбы, тірек сөздер, иллюстрациялар арқылы көтерілген мәселені болжадыңыз. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.